Қала әкімдігі жұмысын уақытша Алмалы ауданы әкімдігінің ғимаратында жалғастырады. Бұл туралы Бақытжан Сағынтаев Алматының тыныс-тіршілігін қалпына келтіру мәселелері бойынша өткен аппараттық кеңес барысында хабарлады. Ал қала басқармалары басқа кеңселерде орналасады. Бұдан бөлек кеңесте сауда, жолаушылар көлігі нысандарының тіршілікті қамтамасыз ету кәсіпорындарының жұмысын қалпына келтіру, жолдарда, тротуарларда жинау және қалпына келтіру мәселелері қаралды. Осы ретте қалалықтарды тағы да төтенше жағдай режимін қатаң сақтауға шақырамын. Қатты қажет болмаса сыртқа шықпауға кеңес береміз. Әсіресе коменданттық уақытта абай болыңыздар. Тәртіпті сақтасақ көп ұзамай қалыпты өмірге оралатынымызға сенімдімін. Сонымен қатар алдағы қаладағы эпидемиологиялық ахуал қаралып, мегаполисте дерттің өсу деңгейі байқалатыны айтылды. Осыған орай қала басшысы санитарлық қауіпсіздік шараларын күшейтуді, телемедицина орталығын жандандыруды, қосымша төсек орындарды көбейтуді тапсырды.